Е, достар, қалайсыңдар? Е, достар, алдында сіздер 16 лайк жинап тастады. Сіздерге көп көп рахмет бар ғой, иә. Енді бар ғой, сіздерге бірдеңе көрсетемін ше, достар, бірдеңе айтамын бар ғой ше. Сен, достар, 15 лайк жинаймын дегенде, мен дейтін өте керемет. Қаланда, достар, қаланда мына алмаз қайдан деп ойлайсыздар? Қаланда, қаланда, достар, мына клавиатураға ойнай алмадым мен. Қаланда, е, өзі мынандай шықты ма, не, достар? Кесе мынау дейтін сіздер 15 лайк жинаймын дегенше, мынандай егіп қойдым. Және ол дейтін сағат сайын өтеді. Мен қалған өзімнің құпия тесігіме салып жатырмын. Ойбай, тесік емес, сандығыма. Сосын мінекей, біз сеуіп едім, мынандай болып шықты. Е, өте керемет болып шықты. Енді менің бизнесім болады да, және алға қарата мен дамып плау боламын. Бірақ плау заман бай нубик ба болсын болсын. Достар, бүгінгі видеода мен машина алатын боламын. Машина өте керемет болады деп, сол өте керемет. Қараңдар, достар, менде қандай нелер бар екенін. Қаланда, ну, маған ғана естіледі, істелбесін. Мынаны қалаңдар, және де қалаңдар. Мынада, мынада жоқ, а мынада жоқ, мынада жоқ. Ойбай, кесінді. Мынада бүйтіп салып қойып, бүйтіп, бүйтіп қойып, мынаны ала тұрайын пока что. Қазір тамақ па, бірдеңе аламын, қарным ашса. Достар, анаға мен машина аламын қазір, көресіздер. Так, достар, өте керемет болады деген ойдамын. Мына пицца әлі де сіліп бар ғой, сілей береді, сіліп кетті ба, лақтырай ма, сілей береді, сілеп лақтырайын, ұлап кетіп едім анда. Жемей қалды, ешкім жемей қалды, білмеймін, жемей қалды. Кетті ба, кетсін, шіліп өліп қал сен. Деп айта алмаймын осы бар ғой. Ойбай, достар, сіздер қалай қалайсыздар? Мына Налзи Майнкрафтта мен нубтың өмірін қалам. Егер де мен новыйдан нубтың оқиғасын новый каналда жалғастырсам, нуб нубик kz деген, қалай ойлайсыздар? Өз пікірлеріңізді комментарийларға жазып кетіңіздер. Е, достар, мен түс тамақ ішпеп едім бар ғой, бірақ аппетитім қашып кетті ше. Алмаздарды көрсе, торт жеп қоямын, до конца жеп қоямын. Е, ту, торт демей, затын деуге амал жоқ енді. Кеттім, ту. Мынандай түсім өтпейді ғой. Осы, ё-моё, ой, енді, е, тағы айтамын, подписчиктер білетін шығарсыңдар. Қаламанда, е, қалаватсыңдар ма? Е, қаламанда деймін. Е, уф, қайту керек сенден подписчиктер. Е, ойнап айтамын, отписаться атаман да жасайын деп жатыр ғой бұл өзі ше. Так, достар, маған қазір мына елка керек. Сосын, а, мен киімді сатып алған болатынмын. Так, достар, так, телефон керек және де мына пилот әзірше жемеймін. Так, достар, мынау бітіп қалғанша мен ананы қазуым керек өзі. Білмеймін, кесте батып жатыр ма, мен кестірдім ба, мен сатқан соң. Мен, е, достар, кесте дейтін, мен 4-5-те ұйықтадым, 6-да тұрыппын ғой кешкі. Е, қазір дейтін өзі зымырап өтіп кетті ма, уақыт тез ма сондай. Қазір өте керемет болайын, бірақ ертең жалғастырамын, достар. Мынаны қазып, до конца бітіріп, өте керемет қылдырамын, өте керемет болады деген ойдамын. Енді сендерге тез, енді маған өте көп уақыт кетеді, бірақ сендерге тез. Мен стопқа қоя тұрайын, сондықтан да стопқа қоя тұрамын. Сосын сендер ары қарай көретіндер, а то видео ұзақ болып кетеді, сондықтан да монтаждау да ұзақ болады. Сосын давайте. Тұрдым, достар, сізде бар ғой. Достар, мен ананың затын, қараңыз, алмаз зат. Мен затын қаздым, ананың затын. Мына қараңдар, затын қаздым. Мынаны қазған қолым ауырып кетті. Мына килкам да бір сынайын деп жатыр, сынады дейтін болды ғой. Ананы қазсаң болды ғой. Сосын менде килка бар ғой, менде, бірақ килка мен дейтін өйстіп мен килка сатып аламын ғой, бір түйе алмады ғой, 200 ба, 500 алмады ба, сондай ғой. Килка қазір таңда скидкамен болып жатыр, сондықтан да мен бай нубикпін, достар. Мен сосын бір нубик. Дерзкий нубик боламын. Сосын пловалға айтамын, фә деп базақтап тілін тығап тұрамын, достар. Сондықтан да лайк басыңдар, достар. Сосын 100 подписчикке аппыз қалды, достар. Давайте 100 подписчикке жеткізіп тастаймыз, достар, өтінемін. Мен қазіргі таңда Ютубта жүргеніме 4 жыл болды, достар. 4-5 жыл жалым, 4 жыл залым. Сондықтан да мен 4 жыл залым бойы мен Майнклаб, Майнклаб емес енді. Так, достар, аман бол, бәрін қатып тұрыппын ғой мен дейтін. Так, достар, мен дейтін қазір бір стак алмас жасаймын да, бір стак алмас жасаймын. И сосын мен дейтін машина алатын боламын. Бір стак осы енді қалған бүйтіп до конца бітейік. База жоқ, база жоқ, база жоқ, база жоқ енді. Так, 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 мына жаққа қоймаймыз, мына жаққа қоямыз да, мына бес алмас қосып жібереміз. Енді екі стак мынаны қоямыз, мына жаққа қоямыз. Пока осы түсейікші, кеттік. Солай, по идее, анау екі стак или бір стак, мен мынаған қызығып тұрмын. Өйткені мыналар 2000 бана сұластырып қаладым, по идее, сұластырдым. Мынау дейтін 10 стак алмас, мынау 9 стак алмас, мынау 2019-жылғы, анау 2020-жылғы, мынау 2016-жылғы. Қазір мен ақшасын беріп қояйын. Мына екеуін сұластырдым, другой сұластырған жоқпын. Білмеймін, по идее, екі стак, бір стак сияқты, өйткені аппазан ғой қанаты. Ол мына баня екен ғой, баня. Ол саламатсыз ба? Ай, бәлем, сәлеметсің бе? Не болып кетті, не болып кетті, а? Е, үстің сасып жумайсыз ба, е? Киім алсаңыз. Апа, не айттың? Тым түсінген жоқпын ғой. Е, осым, осым, шаруаңды айтшы, шаруаңды айтшы, в общем. Е, апа, е, болсын ба ғой, мен дейтін анеде москвич па, соны алайын деп едім ғой, ваз ба, сондай алайын деп едім. Қанша? Ой, балам, ол алма, аз ғой, аз ғой, аз ғой. Ақшаны беріп кетсей, бұл болды емес па? Апа, айқайламасыз, қалай қалай сөйлейсіз, дым түсінген жоқпын. Е, бір стак алмас, е. Е, болды ғой, апа, болды, болды, айқайламасы. Қорқып кеттім ғой, қорқып кеттім мен. Бір стак алмаңды бердім енді, кетші, бала, ренжидім саған деп өте айтып қоямын деп қорқып кеттім мен. Неге қорқып кеттім? Осыны әзілсің ғой, әзілсің ғой. Қазір мен москвичімді аламын да айдаймын, кілт аузында. Достар, қаланда аң аң күшті ма, достар, қаланда? Е, күшті етіп айдап кетті. Дрифтовать етеміз до конца. Мен машина деп білемін енді. Бұнда папам да айдаған, папам бірақ ат айдаған. Пико жоқ, ат түсіп кеткен соң не болып кетті мынау? Че-то айдайсы дерзко түседі, по идее, да, дерзко түседі екен да. Е, қаған байтты. О, ана жақта сөйлейді. Е, болды, так, басып кетейік. Қазір мініп қояйық. Жүрмейді. У, таста мынау жүрмейді мынау. Кет қалай бал, өзімнің детке айданда бәсе, ана жаққа не қалдырып кетеді десем. Достар, енді осымен енді видео аяқталды. Енді бүйтіп қойып, бүйтіп, ойбай, бүйтіп өйтіп қояйық, ешкім ұрлап кетпеу үшін. Е, сыйлы, тиіспе менің неме. Не болды конкретно? Атақ қылғың келіп тұр ма, не? Кеп баласа, баласа, атак, атак деп аласың ғой, деп аласың ғой, деп аласың ғой. Келіп жатыр болған сияқты осымен видео. Е, бро, шыға бер. Е, бро, шығып кете берші. Сол лайкын басып, каналыма тіркеліп, шығып кете берші. Ұят болады, досым, сөйлесін, айтамын, ұят болады. Ал өзіңнен ғой, қазір құсып қойма. Ал айттым мен, құсып қойма деп. Тамақ жеп отырсаң, кетші, айттым, шық деп. Өзің ғой енді кінәң. Мен енді ваннада ұйықтаймын. Ал, давай. Ё.